506 мектеп гимназиясының 4 ә сынып оқушысы Жарқынбек Көркем. Жетекшісі Омаргазинова Гүлмира Кәбиқызы. Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиет тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген, Құдай кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай ақ кел дағы отауменен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсы оқып күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төккен аспаннан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.